туған жер. О, туған жер. Тамырынан жылған көктей. Бала күнімде қаңғытып жіберген қу тағдыр. Топырағына қайта оралдым. Өскен жеріме қайтадан көктегел келе жатқанда мені бұл топырақтан енді ешкім жұлалмас. Заманның аласапыран қиын үлесіп адасқан ұлыңа құшағыңдаш. Бауырыңа бас. Туған жер ай, әркімнің өзін ыстық, шыдамастан сондықтан әнге бастық. Тауымай сенен соққан дауылай, жаман жақсы болса да туып өскен ауылай. Мың 1916 жылдың дүрбелеңі басталып, майданның қара жұмысына адам бермейміз деп қалың ел атқа қонып көтеріліске шыққан кез болатын. Бастаушысы Әбдіғаппар, кейкі аман келді. Жігіт атаулыны әлде қайда соғысқа алып кетіп қырмақ. Бұл хабарға менің әкем де нағашым Жақыпбек те қатты күйзелді. Торғай өзінен 5000-дай жігіт беруге тиістіміз. Бермесек елді бос қырғынға ұшыратамыз. Тізім әзірлеуіміз керек деп іске кірісіп кетті. Бұзықтың басы бурылдан дегендей пәле осы әзірлеуден басталды. Адамай, өзге барса да сен бармашыңыз осы іске. Қаттаған қалың әскер ешкімді де аяр емес. Елдің көз жасына қалып қарғызға ұшырарсың, қарағым. Апа, апа, менде ықтияр жоқ. Қойынбақ, қойыпбағын ішіп отырған көп пенденің бір емес, өкіметтен қызметіне жүрген болыс емеспін, апа. Жазалаушы әскерді мұнда әкелген құдаң Жақыпбек те мен де емеспін. Жол білесің, ел білесің деп онда еріксіз ертіп кетті, апа. Бармауға қақым жоқ. Амалың болмаса бар, бірақ қолыңды қанға мала көрме, құлыңды. Әбеке! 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 Ішінде Қазбайдың Нұржанында бар. Ескерсен, дарға сапта баяға. Әбеке! Ана, Жақыпбек екеуіңнің тіліңді алмайтын бұл маңайда ұлық жоқ. Тоқтатыңдар мына сұмдықты. Ақ сүтімді алдыңа тарта өтінем. Тоқтатыңдар! Апа! Апа, мені босқа қимамасаңшы, апа! Қазақты құрға келе жатқан Николайдың солдаттары менің айтқан сөзіме құлақ асушы ма еді, апа? Қараңдар! Қараңдар! Кет! Артар! Баш! Бұларға не істемексің, офицер мырза? Не істеуші едік?
атамыз. Олар жүрген партырған заңсыздық қой. Бұратана халыққа сот жүрмейді. Бұратана халық ол менің елім ғой. Мен ал халқым. Бұл халық емес, бұл тобыр. Жазалауға басқа жер таппағандай, бала шағаның көзінші бұлар не? Солай болсын, мырза. Империяға қарсы шыққаның екен көздерімен көріп, көңілдеріне тисін. Жаның ашса, қастарына барып тұра қал. Саған да бір тұзақ табылар. Әй, Ағатайым! Өзім сүйетін жат жер емес туған топырағымда қалар. Мен соған да ризамын. Алдынан қаршадай бала еркінде де дарғастырмасын ба? Аллах! Бұл сенің Чекабаймен бір жылда туған тет емес пе? Бұл алма қалма баланың! Аллах! Өштер мұрза! Мұна баланың! Әй! Мен қандай жазым жоқ! Бұл мен қойшымен! Өнді баған май жүріп, патшаның жарылына қаршы шыққан сенімнен доған боқ мұрың! Кет қойға! Кет қойға! Кет! Менің сырым белгілі болды, болысы мырза. Айдандар! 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 Болып, ел үші бүлінген кезеңдерде ағайын арыздастырды қойып ашық жалы осыға көшті. Бай болыс атанып, жер қуған қаңбақтай болып сыр бойынан бірақ шықтық. Ақмешітегі жетім балалар коммунасында алғашқы сауатымды аштым. Бірақ бай баласы атанып, одан да шығып қалдым. Жаңа үкімет орнап, ел үші тыныштала бастаған кезде туған топырағымызға қайта оралдық. Көшкенде жыл қайдаймын, ала бәдім, қалыңа қарыш едім. Әй, туған жер, сенен кеткеннен кейін қайрақбайдың бармаған жер, баспаған тауы қалдым екен, туған жер. Топырағынан айналдым, туған жер. Қорандырмын, дәріптен ол жылап отыр ғой, басқа! Құтжанам, тұрш! Мұна балалары менің мазақ қылдың, Ай, Бүркітжан-ай, мен қарап тұрсың. Бүркіт дейді ма? Мұна балалар мені мазақ қылды, Бүркітжан-ай. Бүркіт дейді, Бүркіт! Ай, балам, бәк! Өй, саған да көремей? Өй, бәте сен ұсығын, түліңді тарды. Емене? Түліңді тарды, әйтпесе. Кім түлің тарды? Сен түлің тарды. Емене? Мұна қолыға дейді. Бүркітжан, қойма! Ай, Бүркітжан, қой үстөй байдалай! Тұра тұш! Ойбай, омынау өзіміздің бәтес қой! Бәтес? Омынау, бәтес жаңа, қандай әдемі болып кеткенсің? Ешін аман ба? Әкеш үшін күйді қатты ма? Аман есін, аман есен? Бәтес қой! Үйде кім бар? Үйде ма? Иә. Үйде, апам ғана ба? Барып шақырып бел қой! Кімді шақырай? Апаны шақырып бел! Апамды ма? Иә. Апаңды шақыр дейді. Шақыр. Мен бар ғой? Мен қазір. Мен бір күнде ішіп алып шақырып келейін. Әдіраған! Бүгін еркек қолғаннан ертең қайтпексің. Қайрақбай, мына еркек шараң кім? Мәмбет Қожаның қызы. Кім? Мәмбет Қожаның қызы деймін, аты Бәтима. Шешесінің аты Жәния. Бірақ ана дайыпші бауырына салып алған.
мынандай еркек жорақ өсіргенде сол. Ұқтың ба? Әй, айтқандай. Тоқалдан туғанын айтып қойып, ана қызды ренжітіп алып жүрмектің ба? Ши, жігіт па десем. Қыз бен алыс. Ойбай! Ой, екеу жирен! Қайрақпайсың дей! Сол терлік өзімін жегіші! Бірақ бұл күнде бізден жерлікті, сенлікті көшкен жегіші. Түн көрген дүниеден тұрақтап қой қайтар алдым. Ойбай ауырау құрдашшан өй! Біздің бүркіт Жанбей айна. Дәл соның өзі. Айтып сөз ұрып таяқ өтпейді нағыз тентектің өзі. Бардай жігіт болып өрсің ғой айналайын бүркіт Жан. Бәтешжан жүгір әкеңді шақыр. Мен қазан көтерейін. Жүгір қазан көтерейін. Біз қазір жегеші. Жүріңдер айналайын. Қазір, қазір. Бүркіт Жанбей. Ей бала. Бүркіт деген ғой. Жүгірге шақып келейін. Бүркітжан. Бүркітжан бара ғой. Бүркітжан. Ой, немелеге аңырып қалдым, а? Бар дейін, бар. Бірақ ана қызды ренжітіп алып жүрмін ұқтың ба? Бар енді, бар. Бар, бар, бар. Ой, ой, бар дейін, ой, бар, бар. Бар. Бүркіт, кел шарсайға, кет! Шегеші! Құрлашшан ол айманда кәл шарпатасында! Я? Не болып жатыр? Айта бер! Не болып жатыр? Құлқыдан бергір торлайында! Алашорда көсемдердің бір Ахмет Байтұрсынов Москваға барып, өкімет басшыларына жолығып, азаматтар үшін кешім сұраған. Сондықтан бұқпаламай, ой көрсетіп жүре береміз. Е, айтпақшы әлгі ревкомның председателі Мауытбай азаматқа айтып, жұмысы дайындап қойды. Айтпақшы, дүкенде сауда жасауға қалай қарайсыз? Саудаға. Әбекет. Сауда деймісің? Рахмет. Рахмет, Балышан. Жоқ. Қостанайға барып, Балашағаға шайғанттан әргі аспайтын қазақ едік. Қайтеміз. Басқа түссе баспақшыл, онды көрелік. Әбеке! Әбеке! Ай! Айналайын, Әбеке! Ай, сарырқамай! Жәутік баласы, жоныңды алдырмаймын деп, Зор түкпетіп едің, қай торағытып соққан екесің ғой. Бірге өсіп, бірге жүрген заманда седік. Келші, Әбеке, келші. Ассалом, ағалекім. Ағалекім үсселем. Аман ба бала. Жортпай жатып алғанда сенің де тұндырғаның шамалы көрінеді. Кітап ашып, ғайыпты болжайтын әуелігіңді қойып астыртын, бала пішетін болған деді ме? Әй, әй, әбек, әй. Бәрінен де айрылдық қой. Әй, тасмаңдай, баланы пішпейді. Баланы сүндеттейді. Ассалому алейкум, нағашы. Ой, ой, бүркітбей. Ассалому алейкум ассалам. Кәнеке, бергел, мына бөлігімен танысы қой. Аты мүсәпір. Бүркіті өзімен бірге оқу алып кетемін. Қазір жастарды оқу ғана ел қатарына қосар. Оқу ғана байлық емес. Қашын, қашын. Оқуға әкетемесе. Екеуі. Бәтес! Бәтес? Бәтес, бәтес. Бәтес? Бәтес!
Сәлет өкіметі, қылмысымды ұмытып кетті деп келдің бе? Жоқ, айналайын. Кешірім жасау ұмыту емес. Өй, еркін шырағым, сен өлімден құтқарған осы әбекең емес пе? Ал сен, сөме салыққа деп, Қостанайға айдатпақ болған 30 ту сиыр мен 100 бойдақ қойыңды әлі күнге дейін айдатпаған үшін малмен бірге өзіңді де айдатып жіберейін бе? Жолдас Ержанов, бұл бар тұрған заңсыздық қой. Ал сен араласма. Немене? Алашардан қаңғырған төбеті. Жөніңді тап. Қарағым Еркінай. Басына күн туса құлан қодығына қарамас деген. Біз адам болған соң, қазақ болған соң туған жерді тастап кете алмадық. Ендеше, дұрыс жасағасыңдар. Егер біздің адалысымызге араласам десеңіздер, онда ешқандай қарсылық жоқ. Әй, бөлінбей сен малдар болыстарға! Әй, сен бар ғой! Сен деген көркерсі жаныңға қарсылық! Әй, солай деп ұйғарыпты. Ағашым ба? Ең? Енді шоңда оқуға мен де барам. Рас па? Е, егерде сен мен оқуға ала кетпесең бар ғой, мен енді біздің үйге аттап күріш болма. Е, екіміз қайтып көріспейміз. Бақбота! Қалай дедік? Бәтес? Жоқ. Не дедің жаңа? Бәтес! Ақ бота дедің бе? Ақ бөкен! Ақ бота! Ақ бөкен! Ақ бота! Ақ бөкен! Ақ бота! Ақ бота! Сөйтесің! Ақ неге ақ бөкен? Оқуға! Су ақ ба?
жібермеймін. Жібер. Өзің немене? Ғашық болып қалғансың ғой дейм, а? Қыз атылғанша ебін тауып ойнап, күлем десең өзің біл. Бірақ абай бол. Немене? Қалың берген адам бар ма? Бар. Үй сасық дейтін байдың баласына. Оғым, туған жиені Жұман Бәтестің басқан ізін аңдып жүреді. Ол білдім деген сөз құрыдым де. Қой, аңсаң дей берсін. Қызды еркіз беретін заман емес. Ақ бұта! Бүркіте! Ақ бұта! Ақ бұта! Ақ бұта! Ақ бұта! Мәс саған! Мәс ақ бұта! Жұлағаның е? Қойшынды! Айып менейм! Ақбота! Тұу, Ақбота! Жағаны кесістік емес пенді! Мәңгілік бірге боламыз деп! Қалай деп? Мәңгіл... Мәңгілік бірге... Мәңгілік... Оқуға бірге барамыз деп. Иә. Оке. Мен бар ғой. Мен сенің оқуыңа барар едім. Бірақ әке-шешемнің рұқсатсыз қалай барам? Ой, әрине. Олардың еркіне салсаң, сені оқуға жібермейді. Жіберген күннің өзінде. Байдың қызысың деп алмай қояды, білем. Алат, алат, Ақбота, алат. Әкешім бар, баласы жауапты емес. Сонымен, барасың ғой, ә? Барасың ғой менімен бірге. Ақбота. Сенімен бірге ме? Сенімен бірге мен Ақбөкен. Мен жер түбіне болса да барар едім. Ақбота! Бірақ... Не бірақ? Мен шеше мен інім сенді сағынып өлетін шығармын. Туу, Ақбота! Бал екенсің ғой! Ақбота! Оқуды бітірген соң келеміз. Мәңгілікке кетіп бара жатқаным жоқ қой енді. Қайдам, сенің түрің жаман. Оқуға деп алып кет, жібермей қоян дегенсің ғой, ә? Сонда мен шешем мен інім сені сағынып өліп қалатын шығармын. Ой, Ақбота, онда бар ғой. Оларды өзімізбен ала кетіп бірге тұрамыз. Бірге ала кетіп па? Иә. Yeah. Бірге тұрамыз ба? Иә, yeah, бірге тұрамыз. Бірге алып кетіп, иә? Иә. Yeah. Сонда сен күшікке болмақсың. Иә, yeah, күшікке болам. Ақбота! А, кім күшікке? Ақбота! Мен ешқашан да күшікке болмаймын. Күшікке. Бүкен, мен қалжыңдадым ғой. Жарайды, болмайсың күшікке, Ақбөкен. Қой үшін өкпелеме, Ақбөкен. Біз бар ғой. Біз ауылға жиі-жиі келіп тұратын боламыз, Ақбөкен. Қой сенді, Ақбөкен. Иә, жиі-жиі келіп тұрамыз. Ақбөкен. Иә, жиі-жиі келіп тұрамыз. Ақбөкен! Ақбота, ана қос жұлдызды көрдің бе? Иә, көрдім. Ана қос жұлдыз? Иә, иә. Қайда жүрсек те, қандай күй кешсек те, осы қос жұлдызымызды мәңгі есте сақтайық.
Ақбөкен, ал егерде аспанымызды бұлтты орлап, сол қос жұлдызымыздан айырылып қалсақ қайтеміз? Ақбота, онда мен бар ғой. Онда мен найзағайлы дауыл болып, олқылықтарды қуамын. Я! Олқылықтарды қуамын! Қуамын! Ақбота, содан кейін бар ғой. Адасқан жұлдыздарымызбен қайта қауышамыз. Санап жүргендерге кім сенет? Жұмандардың аузына қалай қақпақ болмақсың? Айдай әлемге басқыра қылмай ма? Ерке жандың сөзге қаларын не ойламайсың? Ерке жан! Жарайды. Жігітшілігін ұстап бара жатса, өзге бір жөнін табайық. Бойы жетіп қалған әпкесі тұрғанда қайтесің жап жас баланы. Икемге әпкесін өзім ақ көндіріп берейін. Қалиса, сен айтып тұрсың? Түсіндім, түтініңді түсіндім. Жарайды. Әзірше сақ бол. Сыр білдірме. Жетсіз түсінде жарығым, сәулесіз суда дүрімде алдың әңір терін тасызығым. Тәйтәр, мүсәпір десе, дегендегі кесіп, оны есе? Екі жат. Кімге? Ақбота. Ақбөкен. Өй, сен жынды мысың? Ән, не қылдың емес саған жынды бұл? Бәтесте не шатағың бар? Өй, айналада, алдыңына қыш шыға қалса, бәтес болмақ түгіл келінеп болса да шыдап тұра алмасың. Оның үстіне қайбір періште дейсің. Түн ортасына дейін, оңашада боз баламен. Мүсәпір. Иятты қыз болса, шешесінің іргесінде жатпаймын, болашақ байым күті. Не? Я! Ақыма! Я! Мә! Не? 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 Ой, сөйді күйіп! Ой, екі жиенімей, сендерді оқытып, адам болады деп ойласам, жақ жыртысық не болды сендерге? Ой, бәтесті қайтесіңді бейдің? Бәтес, бәтес. Балам, мәсіп. Балам, бұл шатақты ой. Немене шатақ? Бас-бас қыз табылады. Әке! Біреудің бас байлы жестіріне жабысқа айтесі. Қайдағы жестір? Егесті қоялық. Сөгілген үргемізді енді бүтілдеп отырғанда ешкімен белдесер күшіміз жоқ. Әсіресе сасық сияқты осы елдің тұтқасымен. Әке! Әзірше әліптің артын баққанымыз жан. Заман өзгөрсе де, белгі өзгермейтін кім еді отырса? Ұлы мақсат табудың орнына замананы жағуды ойлайтын, халықты емес қалтасын ойлайтын адамдардың тобыры болады.
олар әрқашанда биліктің бишігіне үйіргеледі. Басы таз, ақыл аз болса дұрыс оны ел басқарады. Нағашы, әлгі сіздің шығармаңыздағы ақылды да сұлу ару, сасықтың баласындай жаманға барғысы келмей, боранда адасы білмеймін, бәтесті сөйтсе қайтесіз, а? Оның нағашы. Заман емес қой қазір. Заман емес қой қазір. Бұл өкіметтің көбісі көңілге қонбағанмен әйелге теңдік беріп, қалың мал торынан босатқаны оны. Бұқтың ба? Ба. Бәтес оқуға бармаса, мен де бармай. Әбеке, бұрам. Ой, соншыма, тас кенедей жабысатын сенің кімге көп? А, егер шынмен жаның ашса, атына кір кетірмей кет оқуыңа. Бармай. Кет оқуыңа. Әбеке, сабыр болыңыз, тоқтатыңыз. Мен өзім сөйлесіп көрейін. Жергел. Жесір болса бір сәрі алар еді кетерем. Бұл орнына әлпештеп отырған баласын береме саған. А, күйеуге емес оқуға бермеймін. Бәрі бір сенімен бірге кетсе де оқуға бергені де, күйеуге бергені де сол болып шығады. Олай емесін түсіндіріңіз. Түсінбейді. Неге түсінбейді? Түсінбейді. Неге түсінбейді? Әкесін көндіріңіз. Бергіш. Ай жиенім, ай жиенім, ай. Қайсарлығың жақсы ау, бірақ алдартынды ойламайтының қиын ау. А, жиенім менің. Жарайды. Сөйлесіп көрейін. Нағашым үш сөзіне шешесі көнгенмен, әкесі көнбей морсынды. Ел арасын көсек алып түгіл сыртқадан шайыла бастағандай. Кенді бәтеспен көрсіпек түгіл сөйлесудің өзі мұң болды. Менің кенді күмітім, еркін аға. Е, еркін аға! Еркін аға! Балам, еркек шора боп далаңдайтын дәуренің басынан өтті. Сен енді қызсың, қызға қырық үйден тию деген. Ой, ерке жан! Мына киімін қалай жасап? Міне, нағыз бой жеткен енді болдым. Қыз қылығы мен деген. Қанеки, былай-былай жүрші. Жүрші қойшы. Әне көрсетші. Жүрсім жүрейін. Ой, мал не жүрс? Ерке жан, жүр алмайсың, бер қара. Былай жүрім көрек. Өз қойшы жүрсеге. Жүргінде былай жүрім көрек. Көйлектің етегін төгілдіріп, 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 төгілдіріп жүрім көрек. Қи, сені көрген жігіттер құлап дедім болды. Жә, болды. Желіктірме баланы, онсыз да әрең жүрміз. Апау, саншама қарап етіп болатындай не білдірдік? Ботамау, ботамау, онсыз да аузыңды бағып отырған мына жұртқа қалай қақпақ боларсың, а? Өтірікті шындай, шынды жынырғандай етіп жіберетін түк көпке қалай топырақ шашарсың, айтшы. Жұландардың айтуына қарағанда, сәкеңді, ей, сасықтан етімді. Аға. Заман басқа болса да, намыстың жолына жетсе малды төгермін, жетпесе басты ерім деп отырса керек. Басыңды шауып алсаң да, сасықтың баласына тиеді екен деп ойламаңдар. Туу, Еркежан. Сені оған еркімізбен кім берейік деп отыр екенбіз, а? Кезінде бесік құда болдық қой. Жұртшылдары тек қана бізде емес әкеңе қараған мынау ауылды түгел ашаршылықтан аман алып қалған. Құдалығын былай қойғанда кіріптар болып қалған біз, ботамау. Оны төрге әзір әкеңде дәулет қалды ма десеңші. Жауыз түгінде ентелеп келе жатқандары кімдер? Ай, еркін қой! Басқа әдес болса бір жүн! Саған келе жатпаса не қылсын? Жұрт алдында масқара қылдау мұна келтек! Қалыңдар! Так, мұна кімді? Ана, кім? Бәдесті жолға дайындаңдар, тез! Не боп қалды? Бүркітпен бірге оқуға барады, болыңдар, не? Барат! Қызды қайдағы біреу кертіп, әлде қайда оққа жіберу деген не сұмдық? Қане мықты болсаң, жіберіп бір! Біздің қызғаны оқымай, басқа қыз оқып жатса бір сәрі. Бір ауылдан бір қыз оқымай жатқанда, біздің қызға не жор? Әй, шырағым, өнбейтін дауда, өспейтін ұлғуат дейді.
бұл араға беделіңді салма. Ал, бала барам десе. Е, әке, мен. Демейді. Ендігі қалғаны, милицияңмен қорқытып, қызды қолыңнан айырмақ пен. Қазір әркімнің ер көзінде. Оқуға да, кімді сүйем десе де, ешкімнің араласуға қақысы жоқ. Әй, әй, шырағым еркін, сен не деп тұрсың? Ұлдан иман, қыздан ибаны кетіремін десекші. Жоқ, мен мұныңа көн алмаймын. Не дейді, құдай? Одан да мұна мені атып бетме айттың мұнасы. Не дейді? Көрерміз, салықпен атысенші. Түрмеде шүртетін заң бар. Байқа, менің қайда қалғаным, Құраның қайда қалғаным, білмей қал. Тәт, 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 бүгін қолымыздан берсек саған ертең біздің түр өлгеніміз ғой. Жұрт алдында масқара қыла көрмеші, қарағым еркін. Қалай түсінбейсіңдер, бес бұлат оқу ғой, бес бұлат оқу. Жолама бармаймын. Ақбота. Жолама. Жолама, маған түркіп болама. Ақбота сенің айтып кетіп. Ақбота. Мен саған ең алдында қарап етіп оқу едім, қолын алып барып деп сенің. Ақбота, саған деген тазалығында кіршік жоқ. Жанымда, арымда таза. Ақбота. Ботамау. Не дейсің, ботамау? Айнай. Не дейсің? Шырағыма. Әуреге салдау сені. Зорлықтың құрбаны болмасын деп, өкіметтің ғана заң орындап келе жатырмыз. Айналайын, бүркітжан, бұл қалай болды? Ха. Сіздер осы үйден аттанғанша мен бұл үйге аяқ басып кірмеймін. Кет. Кет. Ай, шырағыма. Ай, бүркіт, бергер. Береке. Бергер. Біз не істейміз? Не істейміз дейді, ә? Зәт, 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 зәт деген ұстау керек қой жұмыста жүрсіндер. Барыңдар, жолға дайындалыңдар. Бергер, сен оқуыңа бара бер. Мен бұларды прогрессивный налогпен қыспасам қайда кетер екен дейсің. Артынан мына Қызыл отаудағыларды қоссам да оқуға жіберем. Мен саған әбіш айтқан. Дұрыс айтады, дұрыс. Қайын сіңілімді сары балдай сақтап, періште күйіне тапсырам. Қазір ештеңе алаңдама, оқуыңа аттан. Бара бер, оқуыңа, бара бер, оқи бер. Ақбота! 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 Саған деген тазалықта күрсін жоқ! Жанымда, арымда таза! Ақбота! Ақбота! Бүркітжан, тұр, тұр, тұр. Айнан, Бүркітжан, жаумен күресу үшін көп білім керек. Дұрыс айтасың. Ленин айтады ғой. Оқы, оқы және оқы дейді. Дұрыс айтасың. Сондықтан оқы. Бар, жолым болсын. Ту мынау жастар қайтеді, я. Осылар арам тел болып босқа білініп жүр. Екеуінің араларында түсініспестік бір шүкіргеннен қалмайтын жер үшін. Екеуі жүз көрісті бар ғой, түсініседі де кетеді. Соны не істеуге болады еді? Кімнің кімді сүйуі сүйісетін адамдардың өздері біледі. Оған ешкімнің араласуға қақысы жоқ. Солай, солай ғой. Бірақ арманда өтті дейтін солар ғой. Түф, сен өзі жазушылар сияқты бейнелі түрде сөйлеп кеттің ғой. Адам сияқты сөйлесіш. Енді қалай? Бергер. Иә. Бұлардың араларына дәнекер болар жалғыз нәрсе. Бұл несі? Хат! Осы хат арқылы араласып тұру керек. Түсіндің бе? Осыны мұқтап қолға ал. Ой, ақылыңнан, сенің еркінжан ақылыңнан! Дұрыс айтасың. Ауызша жеткізе алмайтынды, хат қана жеткізеді. Өте дұрыс, еркін. Әй, жарайтын, болмадың ғой. Бір айдалып соғармын енді. Әй, мынау кімнің баласы? Әй, мұнда оқу жіберіп отыр. Ойбай, ай, Еркежан! Құй, сенің мұның не? Еркекке бұлдана білмесен қадырын кетеді. Арзанның жілігі татымайды деп аталарымыз бекер айтпаған. Еркекке болса да арзан берілмеу керек. Бер қара, дін кесіп құрты еп барып қосу керек. Жемеше, сонда ғана бұлды боласың. Зарыға түсі сағына түседі. Сағынғаны рас болса, осында қайтып оралып келмей қоймайды.
Қойшы жеңеше. Ол өкпелік беткен шығар. Ой, өкпелесе мейлі. Барсын. Ой, ал шын сүйсе, осында қайтып орал келмей қоймайды. Сүндің бәл, Еркежан? Ақылың бар еді ғой. Ойлан. Ойлан, ойлан, Еркежан. Менің амалымы қаншы?